индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің мәліметінше өнімге халал белгісін беру тәртібін реттейтін заңнамалық актілер жоқ. Өнімге тиісті куәлік пен сертификатты Қазақстанның халал индустриясы қауымдастығы береді. Алайда Дін істері агенттігінің ақпаратына сүйенсе, Қазақстанның халал индустриясы қауымдастығы діни серіктестік емес. Өнімді халал деп білу дін мәселелеріне жатады. Сондықтан аталған бірлестіктің сертификаттар мен куәліктер беруі қолданыстағы заңнаманың талаптарына сай келмейді деп санайды Дін істері агенттігі. Біз осы мәселеге тереңірек үңіліп көру үшін студияға қонақ ретінде Қазақстан халал индустриясы қауымдастығының президенті Марат Қажы Сәрсенбаевты шақырдық. Армысыз Марат Қажы, мына өнімдерге халал деген белгіні қалай, қандай талаппен, ережеге сай бересіздер? Ол біріншіден любой кәсіпорын халалға өту үшін бірінші ол от үйде тексеріледі. Басынан аяқ бүкіл мал соятын адамынан бастап, оның қосылатын қоспалары, ингредиенттері, одан кейін оның бүкіл басшылары, технологтары, мына кәсіпкер бөлімдерінің басшылары бәрі оқытылып, дипломды алып, сосын барлық жүйесі дайындалғаннан кейін барып оларға сертификат беріледі. Содан кейін барып оларға өздеріне диплом сертификат берілгеннен кейін барып, кәсіпорын дайын болғанда кәсіпорынның өзіне сертификат беріледі. Ол сертификат жай ғана емес, халықаралық жүйеде ISO стандартымен, HACCP стандартымен, бүкіл қызмет көрсету орындарымен, бүкіл заводтардың жүйесімен бекітілген стандарт бойынша беріледі. Аха, ал енді жаңа компаниялар халал белгісінен айырыламасын да? Мәселе бұл жерде біріншіден өте тағы да мынау қате істер болып кете береді. Мынау мен байқап отырсам, біздің мынау чиновниктерге кішкене осы жағын байқау керек. Мен үкімет басшыларына айтар едім, кішкене мынау тәртіпке қойған дұрыс деп, мына чиновниктерді. Себебі міне қарап отырсаңыз, бір жағдайды білместен халалды беретін жалғыз біз ғанамыз. Бізбен бір ақылдаспастан ойларына келген ой жаза салады. Міне бүгін бірнеше кәсіпорынды жаза салған Қазақстан Республикасы деп. Ол қандай кәсіпорын? Ол біріншіден сертификат алдым алған жоқ па? Ол адназначно алмаған сертификат. Себебі оны шпик дегеннің мысалы олар бірінші біліп алу керек ол не екенін. Оның екі түрі болады. Оның натуралды түрі бар, ол харам. Оның әлгі натуралды емес кәдімгі жасандысы бар. Жасандысы кәдімгі сиырдың майынан жасалған эмульсия, тауықтың кімі бар, сосын халал ингредиенттер қосылып жасалады. Бірақ оның сыртында жасанды деп жазылады. Мына министрлік айтқандай, бізде заңнамалық актілер жоқ, дін істері де сіздерді мойындамай отыр. Сіздің ойыңызша халалды таласқа салудың себебі неде? Халал бүгін даму үстінде. Ол сұранысы көбейіп келе жатыр. Халықтың бәрі міне бүгін даже жақсы жаман дегеннің өзі келіп таңдаған кезде халал продукт сатып алады. Сондықтан халалға сұраныс үлкен. Сондықтан оның бір сыртқы күштері де бар, онымен ерегісетін жасыратын жоқ. Оны көре алмайтындар да бар. Бүгінгі таңда басқа оған қарама қарсылар да бүгінгі таңда енді өзінің тауары шеттей бастаған кезде кішкене әртүрлі бір қимыл жасайтындар бар. Сондықтан осының бәріне кішкене сақ болсақ дұрысырақ болады. Сондықтан бұл мәселе әлгі дін мәселесі, діни мәселесімен айналысады. Стандарт жау мәселесі стандарт. Біз мысалы мен стандарттың мамандарымыз. Міне қазір менімен бірге мысалы технолог келіп отыр. Бұл жүйеде халалды дін мен әлгі кім мәселесінде анық білетін мамандар болу керек. Ал Марат Қажы, сізге көп көп рахмет, студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Рахмет. Мұндай бір жігіт.